Қызылордалық Ерназ Жұмабаевтың отбасы сот орындаушыларға осылай қарсылық танытуға тырысты. Қалалық білім бөлімінің мәліметінше, анасы екінші сыныпты тәмамдағаннан кейін Ерназды мектепке жіберуден бас тартқан. Қатарластары бүгінде жетінші сыныпқа көшкен Ерназ болса, екі жылдық біліммен шектеліп отыр. Сондықтан сот оның анасын аналық құқығынан айырған. Алайда Ерназды жақындарынан алу оңайға соқпады. Баланы атасымен анасынан алу сот орындаушылар үшін оңайға түспеді. Қарсыласып баққан ақсақал табалдырықта отырып алып, үйге кіргізбеуге барынша тырысып бақты. Атасы баланы бермейміз деп күш көрсетті, қаншама қолында таяғымен біздің сот орындаушыларды орды, соқты. Көршісінің үйіне через балкон секіртіп баланы көршінің үйіне тығып қойды, бірақ сонда да үйіне күшпен кіріп баланы сол балкондан сот орындаушылар кіріп ажанын баланы алып шықты. Ал қалалық білім бөлімі болса, үш жылдан бері осы отбасымен соттасып келе жатыр екен. Айтуларынша, Ерназдың анасы жергілікті билікке жөнсіз талап қойып, баланы төрт жыл бойы сабаққа жібермей келген. Жер сұрайды, маған жер беріңдер, пәтер сұрайды, кезексіз пәтер беріңдер. Сонда сол менің талаптарым орындалған жағдайда ғана жаңағыдай баламды мектепке беремін дейді. Енді ол бәрі заңға сәйкес негізде жүргізіліп, сондықтан мысалы қазір жеті оқитын бала қазір енді үшінші класста балдармен қатар отыр. Біз қазіргі оған барлық заңға сәйкес сабақ процестерін өтіп жатыр. Қазір Ерназ қаладағы нөмірі бірінші жетім және ата ана қамқорынсыз қалған балаларға арналған мектеп интернатта тәрбиеленуде. Ақжарқын бала мұнда тез үйреніп кетіпті. Дегенмен жасы 12-ге келсе де өзінен кіші оқушылармен бір партада отырғанына намыстанатын тәрізді. Негізі мен қазір үш оқимын, бірақ жеті оқығым да келеді. Мектепке барып кейде үш оқығаныма да ұяламын. Көп нәрселерінен ұнатамын. Балдарым жақсы, бұяқтым, достарым, достасып алдым бәрімен. Бәрі көмектеседі. Осылайша Ерназ үлкендердің қателігі салдарынан қатарластарынан қалып, жөнді білімді ала алмаған. Ал ұстаздары шәкіртінің үлгерімі жақсы болса, келесі 90-да үлкен сыныпқа көшіру мәселесін қарастыруға уәде берді. Мөлдір Қожахметова, Қайрат Рабаев, 7 News, Қызылордадан.